Бұл жұптың да өздерінің тапқырлығы, бұл айтып отырғанда көңіл тапқырлар театр деп жатырмыз. Банағы шығып жатырған арасындағы соңындағы өздерінің соңғы әзілдері, әні, бұл да жұп болып есептеледі. Ал біздің көрермен қандай баға береді екенсіздер бұл жұпқа? Бәрекелді. Ал біздің бақылаушыларымыз қандай пайызда? Көпен аға не көтерер екен? 80. Тамаша. Бәрекелді. Қол соғып қошемет. Ал енді, құрметті достар, келесі болып алдарыңызға шығатын Қанат Әлжапаров және Дос. Қарсы алыңыздар. Астанада театр, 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 Астанада театр, театрға жігіттер келіп нашар бол. Әзілдейміз, күлеміз, енді базар жоқ. Эй, театр, театр, Астанада театр, театр, театр. Осы кісі құртқан бәрін. Бүкіл өмірімді быт-шыт қылды. Өзім ауылда жүргенмін, мына Қызылорда Тереңөзек деген ауыл бар ар жағында. Қалжан Ахун дейтін. Ауылдан аяқ үш ақ адам түсем, бәрі осы жаққа көшіп кеткен. Сөйтіп мектеп бітірдім ғой мен. Шын басынан бастап айтып берейін, былай болды әңгіме бар ғой. Осы сахнаға қалай шықты деген әңгіме ғой бұл. Бұл арада идеологиялық тұрғыдан деп. Мектеп бітірдім. Білмеймін қай жылы екенін ұмытып қалдым. Ол кезде жоқ тұғым мен ауылда. Кластастарым бітірді деп әртіс болып кеткенмін ғой мен өзім. Сол мектеп бітіргеннен кейін кластастарым бәрі оқуға түсуге кетті. Документтерін алып, о деп РЛН-ін алып бәрі. Оған не керегі бар екен РЛН? Сөйтіп мен де бардым. Алматыға келдім, арман қуып. Бір аптада жүрдім, өзім шоқынып кеттім бірақ. Профессор, анда мұғалімдердің алдына кіріп емтихан тапсырасың. Сол менің кезегім болды, 14-ші ма шығам. Бүйтіп кірдім. Кірдім да, жаңа профессор айтты, неге келдің деді. Неге келдің? Оқуға түсуге келдім. Сен бірінші душқа түсіп кел деді маған. Түсінбей қалдым, душ несі деп. Бүйтіп ойладым, душ несі деп бүйтіп. Ойлайды да, кәдімгі Алматыға келген кезде бүкіл қызылордалықтар келсе ойлайды, бұл бәрін түрі кеуіп кеткен осындай деп кәдімгі ғой. Қап-қара бір бәле болады деп ойлайды. Негізі бізде Қызылордада жел оңтүстіктен түске дейін, түстен кейін солтүстіктен тұрады да кәдімгі. Әбден кептіріп тастаған ғой бүйтіп халықтың 50%-ын. Сол 50%-ға кіремін мен негізі. Жоқ, рас ол. Сол бізде қыздар мынандай бастарын жуған кезде Қызылорданың қыздары көбісі енді біздің ауыл жақта тұратындар шаштан ана фен пен деген пайдаланбайды. Шашын жуады да поршень ашып басын не қылады, дыр дыр дыр. Жел жаймен үрлеп үрлеп кептіріп тастайды. Сөйтіп оқуға түсе алмай қалдым. Жүрдім мен, не істерімді білмей жүрген кезде бір күні Шалқар радиосынан звондады бас редактор. Алматыға келіп кеткенін көрген ғой. Бірден айттым, звондады. Алло, қалайсың, Қанат? Жақсы. Е, Қанат, сен ауылда бос жүр екенсің, оқуға түсе алмапсың. Сен бізге жұмысқа кел деді радиоға. Биші болып. Ойлап қалдым, бишісі несі деп. Радиода қалай билейсің ғой? Одан лицо болмайды ғой деп қоямын өзім. Сөйтіп жарайды деп келістім әйтеуір. Сөйтіп жүрген кезде бір күні Тұрсынбек звондады. Қалады осы кісі. Көзі тірі, өзі тұр. Келді да бірден маған айтты. Звондап. Алло, Қанат, жақсы, қалай жағдайың? Жақсы. Е, Қанат, сен бүйт. Біз осы 23 сентябрьден бастап біз театр ашып жатырмыз деп. Енді не қылайын дедім. Бүйтіп айтқан жоқпын, әшейін сіздердің алдында понтовать етіп отырмын. Театр ашайын деп жатырмыз деп. Аш. Соған біз мықты-мықты актерлар іздеп жатырмыз деді. Я, сен бізге театрдың ашылуына кел деді, 23 күні. Кел, бізге өнеріңді көрсет те кетесің қайтадан. Мен жарайды деп телефонды қойып қойдым. Ойладым, немен барамын мен? Жұмыс істемейтін адамда ақша да көп қой. Сөйтіп ойладым енді. Қайтадан звондадым, Тұрсынбек дедім. Да, да, не болды, Қанат? Қанат, Тұрсынбек, мен немен барам дедім ояққа, немен барам? Айтсайшы, Астанаға немен барам мен? Сен былай істе, бізде актерлардың бәрі жан-жақтан алдырып жатыр, барлығы самолетпен келіп жатыр, сен де пойызбен кел деді да маған. Жарайды дедім, пойызбен барсам барайын деп пойызға мініп алып барсам, кәдімгідей. Барсам, ана жақта деген мықты-мықты актерлар жүр ғой. Аманғали, телевизорден көрген адамдар ғой бәрі. Нұржан Тутов, Дәркен, бәрі көріп, аузым ашылып, жағым айырылып кеткен анарда. Кірдім, бір кезде бізде біздің театрдың ерекшелігі деп түсіндірді кәдімгідей. Жұмысқа қабылдайтын адам ғой енді ол. Біздің театрдың бір ерекшелігі жалғыз адамнан шығып, өз өнерін көрсетіп, немесе бір адамға пародия жасау керек. Сен кімнің дауысын сала аласың деді. Өзімнің? Жоқ, брата, өзіңнің дауысын салуға болмайды. Сен бір конкретно бір қарашы, сен ойлашы, мысалы, бізде Дәркен деді, Елбасының дауысын салады деді, Қайрат Түнтековтің, ананың дауысын салады. Мысалға, Олжас деді. Ол деген кәдімгі Иманғалидың, жаңағы Астана қаласының әкімінің, кім бар тағы? Көп қой, Жүрсін Ерманның бәрінің дауысын салады. Ерболат кемпірдің дауысын салады деді. Аманғали иттің дауысын салады деді. Білесіз бе Аманғали иттің дауысын салатын? Жақында Қызылордадан бір ит шықты, Аманғалидың дауысын салатын. Сосын мен тұрдым да айттым. Жәнібектің дауысын салам дедім. Ол кім дейді? Көршім ауылдағы. Ей, ол болмайды ғой, болмайды ғой деп. Сал шал деді. Деп алдында тұрдым, үндемей. Болсай дейді. Мылқау ғой ол. Қанат, сенікі болмайды, мынау істеп жүрген тірлігің сенікі болмайды деді. Сен ойлашы, бірдеңе салуың керек қой сен. Не может быть деді маған. Может деп автоматтың дауысын сала аламын дедім. Автомат сал деді. Қалай қалай дейді. Тағысыш, тағысыш. Тағы, тағы. Тағы. Тілім жұтып қойдым ана. Бүкіл актерлар уже естіп қойған ғой мен, хит болып кеткен ғой. Бүкіл актерлар бірінен соң бірі келіп жатыр, салшы, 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 сал. Жаңа Ерболат деген білесіздер ғой жаңа, әже болып шыққан. Действительно әже, мяу, кәдімгідей бар ғой. Келді, Қанат, сен күшті салады екенсің ғой, салшы, шаршап кеткенсің ғой. Өзің салшы деп қойсың. Шаршап кеттім анарда. Сол не керек, Астанада конгресс холда кәдімгі концерт берді, автоматсың. Бүкіл зал деген жыртылды анарда. Эфир болды, кәдімгі бүкіл ел танып алған. Жұлдыз болып кеткенсің ғой уже. Тойға шығып кеттім ақыры соңында. 1000 долларға шығамын. Крем деймін. Халық түсінбей жатады бүйтіп. Тағы, тағы дейді. Хозяин, тойдың хозяины 3000 доллар қарыз қоймын арада. Енді мен өзім жұлдыз ретінде мен сіздерге бір подаркым болсын деп істей саламын. Сөйтіп театрға кіріп кеттім. Құдайға шүкір, әйтеуір мінекей менен бұрын сахнаға шыққан осы бірінші рет қой шығып тұрған. Тұрсынбек бар, Нұржан Тутов деген ағамыз бар. Жаңа Ерболат, Аманғали деген жігіттердің арқасында Құдайға шүкір, сол кісілерден әйтеуір білмегенімді үйреніп, білгенімді үйретіп жүрмін әйтеуір. Білгенде көп нәрсе білмейсің ғой. Анау не, анау дейді, телевизор ғой, LG деп әйтеуір түсіндіре салдым. Сосын ойладым, кәдімгі жұлдызсың ғой. Автомат кетіп қалған. Көшеде халық танып жатады. Анау деп бір әже ғой. Дейтін бала ғой деп протезін жұтып қойды ана кісі. Абырой деген асқақтап кеткен, кімсің, Қанатпын бүйтіп жүрмін. Қызылордаға жақында жеке концертін берейін деп жатырмын. Концертте өзім суретім тұрады, ауыз былай. Концерт былай болады, аты. Қанат Әлжаппаровтың деген концерті деп. Енді концерт концерттен бөлек болайын деп тұр негізі. Сол енді ойлап, адам деген қиын ғой. Ауыра бастайды ғой, жұлдыз болған сайын уже ойлана бастадым. Театр ашып алсам ба екен деп. Соны аштым. Қызылордаға барып, сентябрьде хит болды ма? Хит болды ма сентябрьде? Октябрьде бірден барып ашып тастадым. Не керегі бар маған дедім, біреудің қарамағында жүріп дедім. Өзім неге өмір сүрмеймін мен дедім. Сөйтіп Қызылордаға барып 4-5 жігіт жинап алдым. Пистолеттің, танкінің дауысын салатын. Нартай Бекежанов деген театр бар, сол жаққа концертті жабыстырып қойдым. Оружие безопасно деген концерт, театрдың аты солай болды. 4-те, сосын 7-те 2 сеансқа қойып қойдым. 4-те кәдімгідей аншлаг болды, екі қатар. 24 адам келді, өз туысқандарының бәрі сол екен. В общем, не керек, сол театр бар ғой, кәдімгідей 4-те ашылды, 7-те жабылу болды ғой. Білдім, өмір сұрамайтынын білдім да мен ана арада. Тұрсынбекке қайтып келдім. Тұрсынбек білесің ғой? Келдім мен. Я, я дейді, өйтіп ондай болған жоқ, шайқап. Тұрсынбекке келіп айттым. Тұрсынбек, мен театрымды білесің. Мен театр ашып тастадым, білесің. Барлық документ бәрі жақсы. Сен давай бүкіл әртістермен кел дедім да қарамағыма. Сен не мазақ тұрсың ба, бір бәле, бір бәле деп ұрысып тастады. Сосын енді ұялдым да, енді тәке дедім, кешір, мені бір шамал жұлдыз ұстап қалып, мені ондай күтпеңіз, болашақта ондай қайталанбайды, қайтадан алыңызшы дедім. Ол тұрды да, сен жарты ставкамен аламын деді жұмысқа. Алыңыз дедім. Жарты ставкамен жұмысқа алып, сахнаға шығарды, тағы бір концерт болды бір жерде. Шықтық та. Тұрсынбек, не істеп жатырсың? Жарты ставка ғой, жартысын айтамын, жартысын айтпаймын дедім да. Әйтеуір, міне сөйтіп актер болып, әйтеуір аман есен жүрдім да енді сонда. Бір кезде қарасам енді, өзі театрда бүкіл әншілер, әртістердің барлығы Алматыдан, жаңа Шымкенттен келеді ғой, бәрі самолетпен ұшып келеді екен да, мен пойызбен келеді екен. Рахат менікі бір жатқан. Тұрсынбекке айттым, тәке дедім, жұрттың бәрі самолетпен келіп жатыр. Мен пойызбен келемін. Жоқ, әңгіме жоқ, самолет жоқ емес, үйде бар дедім, түсіндірдім енді. Суреті ғой енді кішкентай әйтеуір. Самолетке билет алып берші дедім. Жарайды деді. Самолетке билет алып берді. Сөйтіп үшінші концертке, біз 3-4 концерт беріп тұрғанбыз ғой негізі. Ұшып келдім Астанаға. Кәдімгі самолетке бірінші рет мініп тұрмын да мен анарда. Ішіне кіріп алып постель сұрап жүрмін мен кәдімгі. Маған постель беріңіздерші деп. Сосын осындай самолет осындай екі қатар болады екен да. Енді көпшілігіңіз білетін шығарсыздар, көпшіліктеріңіз білмейтін шығарсыздар. Сонымен мына екі қатарда кәдімгідей отырады екен адамдар. Бір-бірімен сөйлеспейді. Бір қыздың қасына отырып алдым. Қай жаққа барасың деп қуанған адам. Самолеттің ішінде. Әбден пойызға үйреніп қалғанмын ғой мен. Сіз қай жаққа барасыз? Луговойдан түсіп қаламын, Шымкенттен түсіп қаламын деп айтады ғой. Отырып бір-бірімен сөйлеспейді. Бір кезде келді да, біреулер бүйтеді, бүйтеді да. Ремень тағыңдар деді. Тағып алдым. Гаи ұстап ала ма деп қоямын жолда. Сөйтіп енді қарным ашты енді. Пойызда әйтеуір құлақтан түйіп тамақ жеп қоясың ғой біреулердің. Орада ондай жоқ. Бір кезде қасында бір әдемі қыз отыр екен да, танысып қояйықшы дедім ана қызға. Че дейді анау. Ничего, нормально. Жоқ, қарындас, сізбен танысуға бола ма дейді ма? Закрой рот дейді. Смысл дедім анау. Білетінімді айтып тұрмын да маған. Смысл деді. Түсінді ау деймін анау да ше. Қоймадым енді қайта-қайта атың кім, атың кім деп тұрды да. Менің атым Жанна деді. Сосын өзін айтқан өзіне айтып бердім. Онда закрой рот деді. Сөйтіп самолеттен түстім. Самолеттен түстім ғой әйтеуір, аман есен әйтеуір. Ештеңе болған жоқ, 2,5 сағатта ұшып келдік. Келсем, Аманғали күтіп алды. О, Қанат, жүр екеуміз бассейнге барайық деді. Давай кеттік. Бассейнге суға түсуге бардық. Хан шатырына. Европа екен ғой кәдімгідей. Суға түсіп жүрсек, бір екі маймыл адамдарға жағаласып суға түсіп жүр. Ойбай, анан қара, анан қара деп жүрдік екеуміз. Бір кезде охранниктер келді да аналарды. Маймылдар сендерге суға түсуге болмайды деп алып барады да анау сүйретіп. Сөйтсе жаңа маймылдар айтып барады, неге болмайды, Қанат пен Аманғали да түсіп жүр ғой деп қалады.